kitapta özümün turmuş durumda iş hikaye yazılan. 80 yaşlıkta, 85 yaşlıkta hem 90 yaşlıkta hikaye. O iş hikaye benim özümün turmuş durumda. No, o indi bu kitabın bir üçüncü mü, dörtüncü mü ölüşü güne. Başka problemler bunda en mühim makalelerim. Bigrek de ahırgı makalelerimin mühimliği zor. Çünkü min bu devlet bugün bir modernizasyon bile şöylene. Ama kub sülüler min ol problemini felsefe yağından karadım. Hem şimdi fikirge gildim. Bizden halık, resey halığı. Nın işki şıganakları yok. Devlet merhum itken bizim halkının şıganaklarını terakki şıganakın vuruş etken de istoşnik samorazvitiye tabiri bende bu dünyada yaşayalı koşan ul onun şu işki çıkanakları bulsa, ul çıkanakları bilen onlarını işkertse. Bizde bizim halkının şu işki çıkanakları yok. Ul çıkanaklar nerse, ul milik diyen nerse, milik. Çünkü bendege tabiat bir nersene de ezir kiliş birmey. Hayvanlar kağına birre. Onun aşamlığı da, durağı da, tübesi de, bütünüsü tabiat da işlengen. Bendege akıl verilgen. Müne akılını eğer de ki kullanılsan özünün akılını bile. Eğer de ki sen şu akıl arkalı bir nerseye irensen, hınarın bulsa, hem milik ne tabatırgan bulsan, milik tabılsa, uzun yaşar işin güne tügül, cemaatini ustırır işin, devletini küçeytir işin, şunu işin, şunu işin, eğer de ki milik digen nerse bulsa, bendenin kolunda, kişinin kolunda. Şu vakitte o terakki yolunda bula. Rusça etkende o subyekt razvitiye digen bula. Resey'nin hali şundaki onun bana subyekt razvitiye digen halığı yok faktikski. Oldaki subyekt razvitiye digen vazifeni üzerine algan bürokratiye. Мен оны ол бюрократияны айтам, ол лже субъект развития, ложный. Ол өзінің үстіне шынды вазифаны алған, лекен ол вазифаны көтере алмай, оның білен үшлей алмай. Ол фақат, міне, табиғат нәрсе бере, шул табиғат бергенні әкірінеп-әкірінеп енді Ресей халығы ашап бітіре, білмейм қошан, bütün ney, yani bu neft diyen nerseler, başkalar bitse, nerse aşar bu halık, ben bilmem. Onlar yine kolun sızıp yürür, bütün dünya, bütün jir, başka milletlerden yani açtan ulebiz bitindi, bizge ipi biririz, berenge biririz gibi yürürdü buna hala. Çünkü uzi nin производство деген нәрсесі бүгінгі күнде ішіне тұрған жоқ. Қосылса қолға айлана енді. Нәрсеге айлана? Қолға. Қолға, ол бүгінде бұлай да қол. Мен құлық бұлар физически бүтінлей. Міне, оны өлтірсең де бұлар, сатсаң да бұлар ол құлыны. Анар бар, найомный раб деген нәрсе бар. Міне, төлеп olgan kul. Resey halığı kul.
наемный раб. Ол бір нинден ұрда тіге самостоятын деген нәрсе юк. Көбірек тағынар ол наемный раб қына да түгіл. Ол хайванға әйлендірді ана дәулет. Міне кіші білен хайванның нинди айырмасы бар. Айырма біргінез, иң зур айырма. Ол кіші өзіне, өзі таба малыны, өзі өзіне ашарға хам, хам тараққиға өзі таба. Әйінді қашан ке ұл таба алмай, қашан аңырға оның бүтін тұрмышы бәйленген кішіден, башқа кішіден алып ма, дәулеттен алып ма, яшау. Ол мене хайванлық. Мен оны ұрышайтам, біздің халық, бүтін әресей халыға. Асқа тейінен, шынки ол гүл қолын сұзып ер, аңырға іш бер, аңырға бақшасын бер, мәктәбін бер, балисасын бер, пенсиясын бер, бүтін нәрсе, мене кім дәулет нәрсе бере, шоның білен яши. Демек, ол хайвандан, мене үй хайванынан, теге приручонный, сиырдан, молдан айырмасы юк, ол түлкі аның бүтін айырмасы, бүгінгі күнде ол говорящий животный, ол сөйлей тұрған хайван, аның тілі бар. А башқа айырма юк, ол бүтін. Гүл аның тұрмышы қол сұзып, нәрсе аңырға береле, іш беретсе, башқа пенсияны берсе, больницаны берсе, мәктәбін берсе, шындағына яшайына. Шының үшін анды халық дәулетні күш дәулетке бере алмай. Анды дәулет рәтләп яшай алмай. Шының үшін міне ол енді Петр Первыйдан башланған нәрсе. Бүтін дәулетке хужа бюрократия и біз әкірінеп әкірінеп юққа шығып барабыз. Менімше бюрократия бәлкі шында тоқтар өзінің дәулетін юққа шығару қашан ол Мәскәу князьлігінің дәрежесіне жеткіргеш. Бүгінгі күнде енді мың ел жиған дәулетіне, мемлекетіне бір 91-ші жылыны бір үш кіші жиылып, қазір яртысы қалды. Хәм бұ яртысы қалған әресенің де келешегі юқ. Шулық юлда ұлтыра. Оны әкірінеп міне бүтінней шарқыбыз дәрмей, Востоке, Сібір. Ол әлбетті әкірінеп әкірінеп Қытай, Қытайлық бола. Соғышып алмай олан, соғышып тұрмай. Ол просто анда миллионлап жібере, Қытай ерлеріне олар рахатленіп, марушкаларына, әм башқа милләт қатындарына үйлене, шулай тұрып жи. Чүнки біздің өзінің ерлері, даже бүгін ері болса да ол ішкіше рәтләп тұрмышына ұйыштыра білмей, Қытайлар олар бек тұрыш, моральный яктан да аларның бик тәрбиәле халык. Менә ул 10мы, 20мы, белмим ничә ел, но мөрбе 50 ел примерно эшендә минемчә Россия дөмегә. А бу китап рус телендә язылган? Рус телендә язылган. Адаптация чыгарылган мы? Юк, татарча аны бит. Ул бик мине тәрҗемә итүдә авыр. Аннары оқша бетті көп керек.